Еліміздің біраз өңірінде аяз күшейді, әсіресе солтүстік орталық және шығыс аймақтарда бұрқасын тұрғындардың мазасын кетірді. Ал Ақтөбе облысында тіпті тұтастай ауылдар су астында қалып жатыр. Синоптиктер кей аймақтарда ауа температурасы 40 градусқа дейін төмендейтінін айтып отыр. Осыған байланысты төтенше жағдайлар қызметінің мамандары қазақстандықтарды алыс жолға шықпауға, далада көп жүрмеуге шақыруда. Абай облысының Ұржар, Барадулиха аудандарындағы бірнеше ауылдар қар құрсауында қалды. Биіктігі 2 метрден асатын ағылпа елді мекендегі үйлердің шатырына дейін жеткен. Салдарынан тұрғындар далаға терезеден әрең шыққан. Тіпті үй жануарларының бойы қардан көрінбей кеткен көрінеді. Жергілікті әкімдердің айтуынша қалың қар ауылдың іші сыртын түгелдей басқан. Бірақ аудан мен қалаға қатынайтын жолдар ашық дейді. Бастысы көшелер қардан тазартылған. Ол үшін ауыл азаматтары да атсалысып жатыр екен. Қар қалың, су ауыр болғандықтан барлығын лезде тазартып үлгермей жатырмыз. Жалғыз басты қарттарға, мүгедектерге, еріктілер, жастар, мектеп оқушылары қорғандарып, тазартып, шатырдан қарын түсіріп, көмек берін жатыр. Ал Ұлытау облысында боранда қалған 23 адам құтқарылды. Оның 5-еуі бала. Жолаушылар автобусы Жезқазғаннан Ұлытау ауданына бет алған. Орта жолда қалғандар төтенше жағдай қызметінің көмегіне жүгінуге мәжбүр болған. Сондай-ақ облыста жығылғанға жұдырық болып, бораннан соң демалыс күндері жаңбыр жауып, айналаны көктайғақ басты. Айта кетейік, облыста 10 күн бұрын мал іздеуге шығып қайта оралмаған 2 шопан әлі табылмады. Оларды іздестіру жұмыстары жалғасуда. Осыған байланысты Ұлытау облысының төтенше жағдай департаментінің күштер мен құралдары көмекке барып 23 адамды, соның ішінде 5 баланы эвакуация жасады. Осыған байланысты төтенше жағдай департаментінің қыс мезгілінде қауіпсіздік ережелерін сақтау қажеттілігі туралы ескертеді. Дауылды ескертулерге назар аударыңыздар. Және ауа райының нашарлаған жағдайда үйде болыңыздар, алыс сапарларға шықпауларыңызды сұраймыз. Павлодар облысында да күн райы мәз емес, аймақта ауа температурасы күрт төмендеп кетті. Көктайғақ, мұз бен қатты желдің салдарынан мектеп оқушылары қашықтан оқуға ауыстырылды. Ал Железин ауданындағы мектептің шатырын екпінді жел жұлып әкеткен, сондай-ақ үлкен тас жолда тұрмыстық техника тиеген жүк көлігі өртеніп кетті. Железинка ауданында бүгін түнде желден 200 шаршы метр мектептің төбесін жол алып кетті желмен. Жел 17 метрден аса болды. Қазір жағдайда комиссия құрастырылып жатыр. Ал Ақтөбе облысына қарасты Ойыл ауданында жаңбырмен еріген қар суы екі елді мекен арасындағы жолды шайып кетті. Су Көптоғай ауылына кірді, бірақ жергілікті тұрғындардың үйлері зардап шекпеген. Жалпы облыс көлемінде өткен түнде бірнеше құтқару операциялары жүргізілді. Әйтеке би ауданындағы Самара-Ташкент тас жолынан құтқарушылар 35 адамды, оның ішінде 2 баланы эвакуациялады. Оларды тамақтандырып, ауылдың мешітіне түнеуге орналастырған. Өткен демалыс күндері Ақтөбе облысында 7 авариялық құтқару жұмыстары жүргізілді. Соның ішінде 8 адам құтқарылып, оның ішінде 1 бала. 146 адам жылыту пункттеріне эвакуацияланды. Демалыс күндері солтүстік Қазақстан облысында да аласапыран болды. Хабарламалар мен ескертулерге қарамастан жолға шыққандар саны азаймаған. Осының салдарынан бірден ірі үш жол көлік апаты орын алды. Мамлютка қаласы маңында 2 адам, сондай-ақ Петропавл тас жолында 2 адам көз жұмды. Демалыс күндері облыс аумағында 3 жол көлік оқиғасы тіркелді. Адам қайтыс болды және 11 адам жарақат алды. Ал жалпы бүгін ел бойынша аяз күшейді. Астана қаласы мен Абай, Ұлытау, Павлодар және Ақтөбе облыстарында ауа райының қолайсыздығына байланысты мектептерде сабақтар тоқтатылып, онлайн оқуға көшті. Динара Ерболқызы, Жібек жолы, аймақтағы тілшілердің көмегімен.